Ал арыстағы апаттан қираған үйлердің құрылысын 20 қыркүйекте аяқтаймыз деп жалпақ жұрт алдында уәде берген әкім жұмыстарды әлі бітірте алмай отыр. Өйткені жергілікті халық құрылыс өте баяу дейді. Кейбірі тіпті ақау актісін қолына алып, құрылысшыларға телміріп, олар қашан келеді деп тосумен отырмыз деп ашынады. Күз келіп, қара суық басталғанда далада жатып күнелткен қариялар қайда барып, мұңын шағарын білмей жыларман күйді. Холодно. Я не могу, я уже говорить не могу, поэтому ничего. Күз ортасында тоңғаннан жылап жіберген Лидия Майсюк бейнеттің зейнетін көре шақта ашық далада түнеп жүргеніне 3 айдан асып барады дейді. 10-шы секторға қарайтын кейуананың үйінің қабырғасы көтеріліп, шатыры жабылды. Бірақ баспанаға басыбайлы кіріп алу үшін әлі шаруашқа шетектен деп отыр ол. Менің үйімді әртүрлі жұмысшы келіп салып жатыр. Бір тобы 5-6 қатар кірпіш қалады да кетті. Сосын тағы да солай сандалып жүреді. Енді қазір материал жоқ деп тоқтап қалды. Ал 12-ші секторға қарайтын Құрбанкүл Оспанованың үйі қабырғасына жарық түскен күйі тұр. Әкімге барсақ кіргізбей әуреге салады деген тұрғын, баспанамды жөндеудің орнына жазған хаттарыма жауап жазумен ғана шектелуде деп налайды. Қандай ешкім келіп, біздің үйімізге ремонт жасалмады, сол қалпында тұр. Ішіне кіріп, бөлмелердің ішіне кіріп жатуға қорқамыз біз. Апаттан үйлері зардап шеккен осындай 4-1 сектор тұрғындары әлі көбімізде жөндеу жұмыстары жүргізілмеді деп отыр. Расында әлі қабырғасына түскен жарықты жөндеп, сылауды қажет ететін үйлер баршылық. Ал тұрғындар ақау актісін қолға алып, құзырлыларға барғанмен нәтиже жоқ деп отыр. Одан бері мен қанша рет бардым, ешқайсысын ұстай алмаймын, ана жаққа кетеді, мында кетеді, сонымен отырмын осы. Стадион мөлтек ауданының барлық тұрғындарының жағдайы осы. Ал 20-шы қыркүйекте жөндеу жұмыстары мен құрылысты аяқтаймыз деп уәде берген әкім мерзімді тағы созды. Жақын арада бітіріп тұрып отырсамыз. Соңғы мерзім қай уақыт? Негізі осы айдың аяғында. 20-сі деп едіңіз? Жоқ, осы айдың аяғына дейін. Ол енді жаңағы құрылыс болғандықтан, сол графигінен кешігіп жатқан жаңағы нелер бар, секторлар бар. Олардың бәрін қадағалап отырып, осы айдың аяғына дейін бітіруге тиіс. Ай соңында бәрін бітіреміз деген әкімнің бұл сөзіне тұрғындар тағы да күмәнмен қарайды. Өйткені жөндеуді қажет ететін үйлер саусақпен санарлықтай аз емес. Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро, Түркістан облысы.